Хош. Япон халқының біз ұйғырларға мұшында сіз сөйлеп өткенде тарихтың мен та азырғача я біз милләтташ емес, түркілерге ұқсас. Көңіл бөлішедікі яки қолдап қылышедікі себеп, ана себеп неме деп қарайсыз? Әмді бұныңдікі себеп һәр бір дәулеттіңке өзіңінке яғни бір стратегиялық планы болады. Әйне вақытларда 30-нәтінші жылларда Японияныңке дәулет сиясаты да, дәулет стратегиясы да Совет Итбақы коммунистларға, яғни Совет Итбақы коммунизм әрекетіге қарсы тұрышта Шарқ Түркістан ұйғырлары біздің әң чоң хәмшерігімізді айтқан бір жүмлі сөзі бар. Шарқ Түркістан, яғни жұғрапилік орындың ұйғырла, яғни өзініңке жұғрапилік орынның әвзәлігідің ұйғыр давасыға сахип шығыш. Бұ арқылық Шарқ Түркістанның, яғни бұяды еліп беріліп атқан мұстақылық давасы арқылық. Отты Асиядеке біздің Түркия халықлары тәсір көрсетеш ве шұндақта Совет Итбақының күшін азайлаштырыс. Совет Итбақы коммунистларға қарсы тұрыш үстіден шу уақытта бұ стратегиялық план еліп берілген. Әмді шу планлары стратегиялық планлар сәбәбіден яғни шу уақытта Мәмәт Емін Боғыра білен көрішіш, Шарқ Түркістан Ислам Жүмірейтінің 15 кішілік әйетлері білен сөхбет өткізіш ве Шарқ Түркістан стратегия планын отыр қойып Hatta Yaponiyaning shu vaqtdagi strategik planida Osmonlining eng oxirgi varislaridan bo'lgan Abdulkarim xonni Yaponiyaga taklif qilib, Yaponiyadan Shanghayga kelib, ya'ni Abdulkarim xonni Sharq Turkistonga podsho qilib tayinlab, Osmonlining hokimiyatini tashkillab, Sharq Turkiston orqali O'rta Osiyoga taraqqi qilib, ya'ni Buyuk Turkiston davlatini qurish Yaponiyaning shu vaqtdagi harbiy strategik planlaridan biri edi. Бұл стратегиялық планлар, яғни Япония ұрышта мәғлубиет құшырғаннан кейін, бұл стратегиялық планлар үзіліп қалды. 70-нәтінші жылы Мәмәт Әйса Юсіп алып деген, бұл даваны дәвамлаштыру үшін, яғни Японияда бір қысым палиетлерін еліп бады. Еліп бағаннан кейін, яғни бір қысым арлықта, бұл арлықта Японияда Шарқ Түркістан давасы үзіліп қалды да. Кейін Япония білен Қытайның отырысындағы Сенкаку аралары мәселесі отырға шығыш білен, зімін шығыш білен 84-нші жылдан бастап, бір қысым Шарқ Түркістандық оқушылар оқыш пұрсытыға ерішті, бұның білен ұйғырларының нопос саны ешіп бады. Шының білен бірге, яғни Японияның Қытай білен болған арал мәселесінің күші еші, вәе Қытайыны өзінің тарихи дүшміні, вәе зімін мәселесіде бір дүшмәлішіш, өсіш стратегиясы болғалық үшін, екінгі заманның өзі де ұйғыр мәселесіге дәстек береш, ұйғыр Шарқ Түркістан давасын қоллаш. Бұл мәселе Японияда бір умумлашқан мәселе болды. Японияда, яғни япон халқы ұйғырларының тарихын, болып мен Жібек жолы тарихын найты бұрындан тартып тәтқиқ қып келгендігі үшін ұйғыр тарихын тәтқиқ қылыш Японияда оқшымаған дәуірлер, мәселен, буддизм дәуірі, ислам қарахандар дәуірі, оқшымаған дәуірлерде оқшымаған тәтқиқатшылар Японияда ұйғыр тарихын мүкәммәл еліп бағалдығы үшін ұйғыр тарихы тарихтың бұян ұйғыр яғни Японияда жәмиетін найт яқшы тонығалдығы үшін япон халқы ұйғырларын найт яқшы тонығыды. Бұ үзілін, яғни японлықлар, японлар ұйғырлағы есташтық қылыш, яғни бұ Шарқ Түркістандың ібарет бұ бүйік бір зімінің Қытайның зімін әмәс шекерлігіні, яғни бұ зімінің бесі білінған бір зімін шекерлігіні, яғни бұ зіміндегі кішілерінің 39-нші жылдың татып, қазіргіші болған арлықта Япониядың мадди вән мәніві ярдам тіліп қылып, 33-нші жылы вән 44-нші жылы әсілі құрылған ішкі жүміретіні әсілі келтіріш үшін Шарқ Түркістанлықларының тоқтымай мұжадылы қылып атқалығыны, яғни бұланың жасаретіні вә бұланың ғейдетіні, яғни Япония жәмейтілі кен тәшвік қылынғалығы үшін Япулла вә шындақла Япониядегі бір қысым инсан бір бәр кішілі азырғыче Япониядегі Шарқ Түркістан мәселесіге дәстек беріп атыды. Бұның бір мысалына апасақ, яқында өткізілген 6-нші айның 28-нші күнінен 29-нші күнігіче Японияның Осака шәһәрінде өткізілген G20 жиғының, яғни тарихи тапқан 20 дәулет жиғының мәзгілі де Японияда, яғни ұйғыр давасының ке, яғни Шарқ Түркістан давасының ке, үйәрі кен оңылтылышы, хәтта G20 ішіліп атқан мейданға біздіңке ұйғырлардың мәқсұз вәкілләрдің бірі келіп, Шарқ Түркістан давасы әкірігі тәшвіқат варақларын тарқытышы вән бұл пірсәтіні бәгерлігі әлбәтті Япония өкіметінің, Япон халқының Шарқ Түркістан мәселесіге, жүмледің ұйғыр кішілік оқуық мәселесіге көңіл бөлгерлігінің дәрек берді. Оныңдың башқа 6-нші айның 24-нші күнден 27-нші күні кече Японияның Осака шәһәрінде ұйғыр зиялыйлар әнжіменінің тәшкілішіші білен
Türkiye Çanakkale 18 Mart Üniversitesi, Japonya Halkara Kagoshima Üniversitesi'nin sahip kalıgı da Amerika'daki George Washington Üniversitesi, Georgetown Üniversitesi'nin ve şundakta İngiliz'deki bir kısım mutakasıyla, Japon mutakasılarının koşuluşu bilen 24-6 ayından 24-27 günü geçe Osaka'da yani encümen, Uygur ziyaliyle encümenden teşkil edişi bilen yani konferans ötküzülüp, lagir meselesi, Şerq Türkistan'dan hazırlıkı vaziyette bu akti de şükürlü konferans indik verildi. Bu konferansın ki ile Uygur Milli Hareketi'nin rektörü Rabia Kadir Han'ın başlığı ki Hindi Tiniş Okyan Birliği Teşkilatı'nın uğurlaştırışı bilen Japonya'da namayiş edip veriş. Bu dava hakkı da yani Tibet, Uygur, Mongol meselesi hakkı da yani muhbirlerini kütü veriş faaliyetlerine ait yakışı edip verildi. Bu faaliyetlerine ait köptöp görsüldü. Elbette bu faaliyetler cereyanı da Japonya Uygur Cemiyeti, Japonya'daki bir kısım Uygur yaşlıları, Japonya'da hizmet kılıp atkan Şerq Türkistanlıkla cengavarlık bilen özünün maddi ve manevi gücünü çıkarıp Osaka'da bu namayışlarının muhabbetlik ilip verilişi, bu konferanslarının ki nait könüllük ötküzüşüge Şerq Türkistanlık kırımdaşlarımız nait güç gösterdi, naiti özünün pidakarlığını bildirdi. Bu Japonya cemiyeti de mesela 2009'da 5. Eylül katlağımı dinkin en kent kölemde teşvik edilen gezi jurnalardaki bir faaliyet oldu deyip kanayım.